Алматы облысында қоғам қайраткері, педагог ғалым, тіл жанашыры Мұхтар Арынның ескерткіші ашылды. Мақала ауылында бой көтерген мүсінді ғалымның ұрпақтары орнатты. Мұхтар Арын Жетісу өңірінің төл перзенті, ол кеңестік кезеңде жабылып қалған қазақ мектептерін ел тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында қайта ашылуына, жер су атауларының қазақшалануына үлесін қосты. Тіл мен дінді, тарих пен дәстүрді, туған жерді бес анық деп топтастырған еңбектерінің зиялы қауымы әлі күнге дейін зерттеп келеді. Көкірегі ояу, өзі салт дәстүрін, тарихын жақсы менгер, кемеңгер болса екен деп кетті. Осы ойлайым, бұл ескертіш жас балаларға, ұрпақтарға үлгі болар. Келешекте осы мұқаңдай, осында жақсы адам болып, адам кешілігі мол, парасатты, зиялы адам болсын. Мұқаң Бақалының, Сарқанды ауданының, Алматы облысының Мұқаң емес, Мұхтар Арын ол қазақтың үлкен тұлғасы. Мұхтар Арын әр жерге де қымбат.